Ассаламу алейкум, құрметті оқушылар бүгін сілерменен кезектегі алгебра сабағын бастаймыз бүгінгі темамыз Y-тен аx квадрат функциясы тәслеп үйге берілген тапсырманы тексеріп алайық өткен сабақта үйге тапсырмаға екінші параграфтағы 11-ші, 13-ші, 16-ші есаплар берілген еді сілерменен біргелікте бүгін он бірінші есапты тексерейік y x квадрат функциясының mәнісілерін x тең бірінші x тең екі бүтін оннан бес хам, x тең үшh butіn бір болғанда салыстырын. Демек, <клес> x квадрат функциядағы x-тің орнына екі бүтін оннан бес мәнісін қойсақ демек екі бүтін оннан бестің квадраты алты бүтін жүзден жиырма тең болады Хам, Y-тен X квадрат функциядағы X-тің орнына x 3 үш бүтін тен 1 мәнісін қойсақ демек оның квадраты он бір бүтін тоғыздан бірге тең болады демек y функцияның x тең екі бүтін оннан бестегі мәнісі x тің 3 бүтін 1-дегі мәнісінен кіші болады кейінгісі екіншісі x тең 0 бүтін оннан төрт ham иx 0 нөл бүтін оннан үш болғандағы мәнісілерді салыстырамыз Демек, 04 нан тің квадраты 0,1-тің 16, 0,1-тің квадраты 0,1-тің 9-ға тен болады. Демек, функцияны салыстырсақ, y функцияның x-тен 01 тегі маңысы, Y функцияның x-тен 01 тегі маңысынен үлкен болатығынлығы келіп шығады. Үшінші, x-тен минус 0,1-тен 2, x минус нөл бүтін оннан бірдегі мәнсілерін салыстырамыз демек минус нөл бүтін оннан екінің квадраты нөл бүтін жүзден төртке минус нөл бүтін оннан бірдің квадраты нөл бүтін жүзден бірге тең болатұғынығын білеміз онда функцияның x тең минус нөл бүтін оннан екідегі мәнісі тің минус нөл бүтін оннан бірдегі мәнісінен үлкен болатұғынығы көрінеді төртіншісін x тең төрт бүтін оннан бір һәм x тең minus бес бүтін оннан екі болғанда мәнісілерді салыстырамыз демек функцияның төрт бүтін оннан бірдегі мәнісі он алты бүтін жүзден сексен бірге ал минус бес бүтін оннан екінің квадраты жиырма жеті бүтін жүзден төртке тең екендігі келіп шығады демек функцияның x тең төрт бүтін оннан бірге бірдегі мәнісі минус бес бүтін оннан екідегі мәнісінен кіші екендігі келіп шығады бүгінгі темамыз y тең AX квадрат функциясы квадрат функцияның ұлыма көрінісін өткен сабақтан біліп алдыңыз яғни ол y тең AX квадрат қосу BX қосу с енді бүгін бұның A 0-ге тең емес 0 ден өзгеше b хам с сандары 0 болған жағдайды қарастырамыз бұл уақытта y тең AX квадрат функциясы келіп шығады мысалы бірінші мысал y-тен 2x квадрат функциясы графигін сызың бұл графикті сызу үшін бұл функцияның мәнсілер кестесін дүзіп алуымыз керек мәнсілер кестесін дүзі үшін X өзгерушіге өзлеріміз мәнісі беріп y-ті табамыз онда бірінші x-ке минус 3 мәнісін берсек мына шешімді орындаймыз демек x-тің минус 3-дегі мәнісіне 18, минус 2-дегі мәнісіне 8, минус 1-дегі мәнісіне 2, хам тағы басқалар келіп шығады. Демек, бұл координаталардан пайдаланып, мұна графикті дүзіп аламыз. Графикті өткен сабақта қайтып сұзу керекілігін көрсетіп өттік. Демек, бұлдан келіп шығады. Y-тен 2x квадрат функциясының графиғы Y-тен X квадрат функциясының графигін ox көшері көшеріменен о көшері бойынша екі созу менен пайда болады делінеді кейінгі мысалымыз екінші мысалымыз Y-тен 2-ден 1 X квадрат функциясын графикін жасаң бұнда да бірінші функцияның мәнсілер кестесін түзіп аламыз мәнісілер кестесін жаңа көрсеткенімде, x-ке мәніс беріп, y-ті тауып аламыз. Демек, x-тің минус 3-дегі мәнісіне, y-тің 4-ті 10 5-дегі, минус 2-дегі мәнісіне, y-тің 2-дегі, минус 1-дегі мәнісіне, y-тің 0-тің 10 5-дегі мәнісі тура келеді демек осы кестеден пайдаланған халда мына графикты сызып аламыз мына көрінісіндегі график пайда болады бұл жерде де айтуға болады Y-тен тең ден 1 x квадрат функциясының графигі Y-тен x квадрат функциясының графигін OX көшері OY көшері бойынша екі марте қысу жолы менен пайда етіледі деп аталады кейінгі мысалымыз y минус x квадрат функциясының графигін жасаң бұнда да функцияның мәнісілер кестесін дүзіп аламыз бұнда да x-ке мәніс беріп игректі тауып аламыз демек x-тің минус үштегі мәнісіне y-тің минус 9-дағы мәнісі сәйкес келеді минус 2-де минус 4-ке себебі алдында минус белгісі болады себебі біздері функциямыздың алдында минус белгісі бар Хам қалған мәнісілерін тауып шығамыз Хам бұл mәnсілерден пайдаланып, мына графикті сызып аламыз Демек, алдыңғы темамызда y-тен x квадрат функциясының бізде графигін сызуды білетін едік егер осыр граф... Ө... функцияның алдында минус белгісі болса демек ол төмен қараған парабола екені келіп шығады демек бұдан айтуға болады y тең минус x квадрат функциясының графигі y тең x квадрат функциясының графигін OX көшеріне салыстырғанда симметриялы көрінісінде пайда ету мүмкін анықлама жазып болады y тең Ax квадрат функциясының графигі қалеген A тең емес ге де парабола деп аталатын екен егер A 0-ден үлкен болғанда параболаның тармақлары Жоқарға қараған болады ал егер а 0-ден кіші болғанда параболаның тармақлары төменге қараған болады жаңа алдыңғы үшінші мысалда мысал келтіріп өттік осы бойынша осы жерде айтуға болады игрек тең аx квадрат функциясының фокусы координатасы 0 менен бір бөлінген төрт аға а ноқатында жайласқан болады Қасиетлері. бірінші Егер а 0-ден үлкен болса, онда ax y, AX квадрат, ә, квадрат болғанда, болса, онда y ax квадрат функциясы x тең емес 0 болғанда оң мәндерді қабылдайды. Егер а 0-ден кіші болса, онда y ax квадрат функциясы x тең емес 0 болғанда теріс қабыл қабылдайды. y ax квадрат функциясының мәні тек ғана 0 болғанда ғана 0-ге тең болады. Екінші қасиеті Y-тен AX квадрат параболасы ординаталар көшеріне салыстырғанда симметриялы болады үшінші қасиеті егер A 0-ден үлкен болса онда Y-тен аx квадрат функциясы X 0-ден үлкен ямаса тең болғанда өсуші X 0-ден кіші ямаса тең болғанда үші болады егер A 0-ден кіші болғанда онда X-тен AX квадрат функциясы x 0-ден үлкен ямаса тең болғанда үші, һәм x 0-ден кіші ямаса тең болғанда өсуші есапланады. Беккемле үшін шынығыларды қарастырайық. Сабақлығымыздағы 18-ші есапқа қараймыз. Парабола тармақларының бағдарларын анықылан. Келің бұл мәселені аушы шешеміз. Бірінші, y-тен 3x квадрат функциясы демек тармақларын анықлауымыз үшін x квадраттың алдында тұрған сан біздерде 3. демек жаңа айтып өттік қасетлерінің а 0-ден үлкен болса бұнда бұл параболаның тармақлары жоғарыға қараған болады демек y 3 үш X квадрат функциясының тармақлары жоғарыға қараған екіншісі yгrк 3 үштен 1 x квадрат демек бұл x квадраттың алдындағы сан үштен 1. демек бұл да ден үлкен бұл параболаның тармақлары да жоғарыға қараған есапланады үшіншісі y минус 4X квадрат демек минус 4, ол нөлден кіші егер а нөлден кіші болса онда параболаның тармақлары төменге қараған болады демек бұл функцияның графигі төмен қараған парабола есапланады төртінші y тең минус 3-тен бір X квадрат минус 3-тен бір ол да нөлден демек бұл параболаның тармақлары да төменге қараған болады 19 тоғызыншы есаптың біріншісін түсіндіріп өтемін демек y-тен x квадрат һәм y-тен 3 x квадрат функцияларының графигін жасаймыз бұның үшін бізлер бұл графикті жасау үшін функцияның мәнісілер кестесін дүзіп аламыз демек мәнісілер кестесін бағанағы мысалларда қайтып түзу керек екенлігін көрсетіп өттік демек графикті осы кестеден пайдаланып мына көрінісінде сызамыз демек қара сызықпен сызылған параболамыз міне мына функцияның Y-тен x квадрат функциясының графигі ал қызыл сызықпен сызылғаны Y-тен x квадрат функциясының графигі есапланады демек функциялардың екеуі де x нөлден үлкен болған аралығында өсуші есапланады оқушылар бүгінгі темамыз түсінікті болса үйде осы теманы оқимыз анықтамалар ядлаймыз бір қатар көріп өтеміз һәм үйге осы сабақлықта 19-ші есаптың үшінші ші 4-ші есабын һәм 21-ші есапты шығарамыз менен сабағымыз тамам ендігі сабақта көріскенше хош сау саламат болыңыз